Естіп тұрған сияқты, Рома. Енді не істейміз? Вертолеттан қалдық қой біз, білесің ғой. Мә, неге осы, неге далаға шығамыз деп, саяхатқа шығамыз деп айттың, Рома, а? Мә, Бикос деген досымыз, жительдерге ертең біз жительге барып келейік, а? Жител, жител, жител. Жарайды, онда барсақ барайық. Бикос сол жаққа қамақ болған. Әбіше бізді алып кететін еді ғой. Сен соткамен түнде звондадың ғой, айтшы, иә? Иә. О, мен гудок барып тұрсам, өзі алмады. Бір адамның дауысы шықты, бір күлген бе. Ой, Рома, не істейміз енді? Енді бәрінен қалдық қой біз деген, иә? Рома, бар, вертолетті көріп келейікші бір. Ананда Ахау деген жері шыққандайшы. А, жарайды, онда көрсек көрейік. Опа. Ойбай, мынау жасыл адам жүр мына жақта, қашайық. Тездет. Ай. Қас, қас, әппесе сені қазір жеп қояды ол. Иә, бізді жаман жейді ол деген. Мә, мә, вертолетімізге не болған? Кеше түнде нан істегенін көрдің бе? Ә, кеше түнде бәсе, кеттік. Бізде тамақ жоқ айтпақшы, қарнымыз аш біздің. Біз үйлерді аралап жүргенде тамақ көрген жоқпыз ба? А, көрдік. Кеттік, жүгірейік. Кішкене сол жақтан жеп аламыз, ес. Е, жақсы болды ғой, қарным қатты асып тұр еді. Қарның қатты ашып тұрса не қылайын? Мен мен жеймін, тоқта, мен бүйтіп. Болды. 2 теңгені ұрлап алдым. Оп. Аман. Сен 2 теңгені же. Кеттік. О, тойдым кәдімгідей ба. Ай, бош, Рома, сен де қатырдасың. Кеттік, Рома, жүр. Мә, осы неге біздің күніміз жаман, а? Білмеймін сол. Рома, кет, жатайық. Анау адам деген өте нашар адам деп айтуға болады, иә? Қай Рома, адам? А, ана қап-қара ма? Кешегі. Кеше сен алып кетіп еді. Рома, сен ана жақта қарап келші бар. Жарайды. Ана үйді ше, анау қап-қара кеше біз көріп едік, сол үйді қарап кел. Жарайды, тез барамын мен. Тез жүгірем ғой. Иә, мен 5-ке шейін санаймын, а, бірақ мен камера, жарайды, ауызбен санай берейін. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Қашан келеді? 8, 9. Көмектесіңдер. А, қазір барамын, Рома, тоқта, күт мені. Айбай, не болды, ес сындырып жібергенін қара. Бол, барамын қазір, қайдасың? Ай, ойбай, ана зомби, жынды зомби. Ала, не мынау зомби емес. Қайдасың, Рома? Рома, қайдасың? А, міне, Рома, тұр. О, көмектес, о, жарайды. Жүр, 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 да. Ау, досым, жоқ. Ай, ай, досым, жоқ. Мынау біздің менің түсім. Көмектес, қолымды созып жіберші. Қолымды тоқта. созып жібер. Құлайын деп қалдым. Жоқ, жоқ. Қал түскен жоқ едің ба негізі? Ана астында тас бар екен, соны ұстап қалдым. Ай, мен түсіп қалған жоқ та. Мен жаман жүрегім шықты ғой, жүр. Бұл жатайықшы. Мә, анау не болып кетті аспан деген біртүрлі ой. Мә, найзағай болмаса болды бізге деген. Қара, мына аяқты істеп қойыпты біреу. Біреу істеп жатыр мына, мынау. Ма, мынау Рома, не істейміз мына жақта уже? Бұл жерде қылып кетуіміз керек енді. Рома, қош, біз оданша не істейік, жатайық. Бірдеңе істейік. Ертең жительдерге барайық. Ана Бикос досымызды біз апарып едік. Сосын не істеп едік қой, жительдер. Құтқарайық онда, құтқар. Бір анандай маска киген адам, не істеп қойған, қамақ қойған. Ертең жительға дәл уақытында сонымен Бикосты құтқарамыз да, не істейміз? Осы жерге, бұл жүргеніміз алысқа апарып тастаймыз. Ай, қуасың сен, Рома. Не қуып отырсың, Рома? Қош бол, жатайық, Рома. Рома. Жарайды. Күлкім келіп кетті, иә? Рома, кеттік, жат. Рома. О, жата, жатайық. Ай, өте неге бүгін деген өте нашар күн десек те болады. Ай. Hayır. Бикос деген досым деген өте нашар емес еді. Ол жақсы мені тыңдайтын еді. Ана Ромадан гөрі ол кейде сол Рома ғой, бәрін ұмытады. Сол Бикос болғанда, Ромадан гөрі Бикос жақсы. Қош, мен шығып келейінші. Ай, ішім ауырып кеткен, өте ауырып кетті мені. Ха, мынау кім? О, жоқ, не болды мынау? Не мынау? Ай, кеттім мен, вертолетқа тығылып қалайын. Ай, не мынау? Уф, ертең Жетілға барамыз, қайтсек те баратын боламыз осы. Айтсам да барам мен. Ай, Бикос, қайдасың? Осы бізді вертолетті жөндеп беретін еді бір 5 минут, 5 сағат, 5 сағатта, мә, 5 сағат жетеді маған. Ол жақта кеткенім келеді. Минут, сағат, минут деген керек емес маған. Рома, қайдасың? Рома деппін ғой, Бикос. Рома мен Бикосты шатастырам. Не кеттік, түсініксіз. Айбай, Рома, Рома, бұл шеш, болды, түн батайын да, азан да болайын да қалды ғой. Айбай, мен қолым талып кетті ұстайын, ұстайын деп. Айбай, Рома, бұл тұрсайшы, болды, азан болайын деп қалды менде. О, Рома, мен сияқты ерте тұрсайшы, Рома. Рома, болып тұр ерте. Ойбай, ше, мен белім ауырып кетті. Рома, бош, тезірек кеш. Кетті ме? Бош. Рома, бол. Тұратын уақыт болды ғой. Отырдық қой. О, қайдасың? А, міне, мына вертолет жақта. А, онда қазір бара жатырмын. Бол. Кел. Е, Рома. Не болды? Арт жат, не істеп жүрсің? Мен тек қорықпаймын. Өзім ана елестен қорқып жүрсем, мен сенен не никак та қашамаймын, бауырым, ә? Вообще. Сен қашамайсың ба, не? Кетші. Қош, болды, бол, қош, болды, бітірдік. Ұйықтаймыз, болды. Ертең Жетілге тоғызына барамыз, а? Иә, сол үшін ұйқымызды қандырып алу керек. Мына жақтан кетейік. Мә. Жаяу кетеміз. Бә, 5 сағат болады ғой. Қара, өртеніп жатыр адамдар. А, Құмаш, Зомбилар. жасыл адамдар. Олардың қаншер осы жақта маньягі не бар ана жасыл. Болды, қойшы, болды, жатайық, осы ұйықтайықшы. В общем, былай ғой, Рома, ертең Жетілерге баратын боламыз. Давай. Давай. Ұйықта.